Павлодарда Ауған соғысында қаза болғандардың құрметіне мемориалдық кешен ашылды. Ерлердің рухына тағзым етуге өңір тұрғындарымен қатар посткеңестік мемлекеттерден интернационалист жауынгерлер де арнайы келді. От пен оқтың ортасында жүріп мерт болған ер азаматтардың есімі қара тасқа мәңгілікке қашалып жазылды. Тамара Чебакова үшін бүгін ерекше күн. Өшкені қайта жанған ана көппен бірге боздақтар рухына тағзым етуге келді. Баласы Николай 24 жасында Ауған соғысында қаза тапты. Кабулдан қару жарақ теп келе жатқан ұшақ жаудың нысанасынан құтыла алмай жер жастанған. Бүгінгі шара өміріміз үшін аса маңызды, ерекше орын алады. Боздақтарда еске алып тағзым ету әр қайсымыздың борышымыз. Қиян-кескі соғыста қыршын кеткен әр сарбаздың есімі қызғалдақ пішініндегі 36 гранит тұғырға қашалды. Бюстер саябақ бойына орнатылды. Ер есімін ұлықтап, отан үшін от кешкен сарбаздардың ерлігін ұрпаққа ұлағат ету өнегелі іс. Отан бұйрығын орындап, кеудесін оққа төсеген бауырластарға Павлодар жерінде осындай құрмет көрсетіліп жатқаны ерліктің ұмытылмайтындығын білдіреді. Біз әр сарбаздың есімін жадымызда сақтаймыз. Бүгін посткеңестік мемлекеттерде жігіттер жиналып, Ауғанстандағы жауынгерлік тапсырмалардың орындалуының 30 жылдығын атап өтуде. Біз сол кезде де бірге болдық, қазір де біргеміз. Бауырластық қарым-қатынасымызды ешкім бұза алмайды. Посткеңестік мемлекеттердегі интернационалист жауынгерлерге деген құрмет ерекше. Майдан даласында жауға қарсы қайрат көрсеткен қаруластар бүгінгі ұрпақ бейбіт заманның қадірін бағаласа дейді. Гүлден Төлеген, Рымбек Қабиден, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.